Саламатсыздар ма, білім алушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы автотрансформаторлар және күштік трансформаторлар деп аталады. Сабағымыздың мақсаты білім алушыларға күштік трансформатор және автотрансформатордың атқаратын қызметі туралы үйрету, теориялық білімдерін практикамен ұштастыру, логикалық ойлау қабілеттерін және икем дағдыларын арттыру арқылы күштік және автотрансформатордың ерекшеліктерін ажыратуға үйрету. Есте сақтау қабілетін, қабылдауын, зейінін дамыту, ізденімпазылығын, іскерлігін және маман иесі ретінде жауап беру қабілеттерін бағалай отырып, адамгершілікке, әдептілікке баулу. Негізінде біз трансформатор туралы өткен сабақтарда да жалпы мағлұматтар айтып кеткен болатынбыз, барлығымыз да есімізде білеміз, иә? Трансформатор кернеудің өзгеретін өлшемдер, шамаларын өзара электрлік байланыссыз реттеуге арналған электрлік құрылғы. Трансформаторлар электртехникада, электроникада, автоматтандыруда, байланыс құрылыстарында, теледидарда және тағы да басқа техниканың басқа салаларында кеңінен қолданыс тапты. Трансформатор дегеніміз айнымалы токтың кернеуін жоғарылатуға немесе төмендетуге арналған электроприборы болып табылады. Үй жағдайында трансформаторды пайдаланып, электроприборын кернеуі 127 вольт, желілік кернеуі 220 вольт желіге және керісінше қосуға болады. Трансформаторымыз мына түрлерге бөлінеді, яғни күштік, бөлгіш, импульстік, өлшеу, байланыс және автотрансформаторлар болып бөлінеді. Оқшаулағыш және жерлендіргіш ортасына байланысты трансформаторлар екі түрге бөлінеді. Майлы және құрғақ трансформаторлар. Мына суретте майлы және құрғақ трансформатордың суреттері көрсетілген. Майлы трансформаторда оқшаулағыш және жерлендіргіш ортасы ретінде трансформатор майы қолданылады. Ал құрғақ трансформаторларда ауа және қатты диэлектрик, арнайы жағдайларда жанбайтын сұйық софтол қолданылады. Ал құрғақ трансформатор өздігінен суытатын трансформатор, жабық бөлмелерде тағайындалу үшін қолданылады. Енді мына суретте күштік трансформатордың суреті көрсетілген, алдағы уақытта құрылысы туралы айтатын боламын. Мына жерде де сыртқы көрінісі көрсетілген. Күштік трансформаторлардың түрлері жоғарылатқыш және төмендеткіш қуатына қарай 0,14 кВт және 500 кВт-қа дейінгі бір фазлы және үш фазлы болып, және құрғақ және майлы болып бөлінеді. Мына суреттерде де автотрансформатордың суреті көрсетілген. Автотрансформаторлар туралы алдағы уақытта сызба нұсқаларын, сұлбаларын сызып көрсететін боламын. Үш фазлы автотрансформаторлардың сол жақтағысы құрылысы, яғни оң жақта сурет электрлік сұлбасы көрсетілген. Үш фазлы трансформаторлар орамдарының белгіленуі және жалғану топтары мына суретте көрсетілген. Жоғары кернеудің фазлық орамаларының басы латынша бас әріппен ABC, ал аяғы жағынан YXZ-пен белгілейді. Төменгі кернеулі орамның қысқыштарын латын алфавитінің кіші әріптерімен ораманың басы және ораманың аяғы деп кіші әріптермен белгілейді. Күштік трансформаторлардың құрылысы кеңейткіш бак, оқшаулағыш, трансформатор жүрекшесі, трансформатор багының жабыны, радиаторлар, төменгі кернеу орамалары және жоғары кернеу орамалары құрылысында көрсетілген. Енді біз трансформатордың белгіленуімен танысатын боламыз. Трансформатордың белгіленуінде әріптер мен олардың конструкциялары және негізгі электрлік параметрлері көрсетіледі. Әріптерде бізде біріншісі фаза санын, екіншісі немесе екеу суыту тәсілін, үшіншісі орама санын көрсетеді. Сонымен білім алушылар, біз автотрансформатор және күштік трансформаторлар туралы жалпы мәліметтер білдік деп ойлаймын. Енді мен сіздерге автотрансформатордың үш орамды трансформатор және екі орамды трансформатордың сызба нұсқаларын сызып көрсетейін. Ол үшін бізге әмбебап сызғыш және ақпарақ және қарандаш және өшіргіш керек бізге. Енді біз бірінші автотрансформаторды сызып көрсетейік. Әмбебап сызғышты біз пайдалансақ, сол сұлбамыз
тегіс әрі түсінікті ретінде шығады. Білмалушылар, сіздерде маған қосылып, дәптерлеріңізге сызып алып отырсаңыздар болады. Міне мынау. Автотрансформатордың сұлбасын салып жатырмын. Және автотрансформаторда 3 кернеу беріліп тұр. 3 кернеу және 1 орам. Мінекей автотрансформатор. Автотрансформаторда 3 фазалы трансформаторларға сүйену қажет бұл жерде. Тек транспортты шектеулермен олардың үлкен қуатты өндіруі мүмкін емес жағдайда жарты қуатты, мінекей жарты қуатты 2 фазалы, 3 1 фазалы трансформаторлар тораптары қондырғыға орналастырылады екен. Мінекей 3 кернеу беріліп тұр бұл жерде. Енді 3 орамды трансформаторды сызып көрсетейін. Автотрансформатор деп жазып қояйын. Енді мен сіздерге 3 орамды трансформатордың сұлбасын сызып көрсетемін. Мінекей, 3 орамды трансформатор. Енді бұл жерде 3 кернеулі, мінекей, 3 кернеулі трансформатор қуаты бар жағдайда 3 орамды трансформаторларды қолданған тиімді. Мына жерде мінекей 3 орамды 3 кернеу беріліп тұр. Бұны біз 3 орамды трансформатор жазып қояйын. Мінекей 3 орамды трансформатор. Енді 2 орамды трансформаторды көрсетейін. Мінекей 2 орамды. Мінекей, мына жерде 2 орамды трансформатордың сұлбасын сызды. Мінекей, 2 орамды 2 кернеуден беріліп тұр. Енді бұл жерде 2 кернеудегі берілетін қуаттар бір-бірінен жылдам айырылатын болса, 2 орамды трансформаторларды қолдану үнемдірек болады. Енді реверсивті режимде бұл жұмыс істейтін трансформаторлар жүктеме кернеуінің реттеу құрылғыларын жабдықтау керек. Жоғарғы кернеулі 2 тарату құрылғысын немесе блоктар сұлбасын байланыстыру үшін 3 орамды трансформаторларды қолдану жағдайында олардың кернеу арасында реттеу кернеуін қарастыру қажет. Алдағы сабақ барысында да айтып кеттім сіздерге, трансформаторлар мен автотрансформаторлар санын таңдауында станциялардың қораппен байланыс сенімділігін қарастырылуы қажет. Енді қуаттардың кері байланысы кезінде бір трансформатордың орналасу мүмкіндігі бар. Мынаны 2 орамды трансформатор деп жазып қояйын. Мінекей, білім алушылар, бүгін сіздерге сабақ барысында күштік трансформаторлар және автотрансформаторлар туралы жалпы мәліметтер шолып кеттім. Автотрансформатордың 3 орамды трансформатордың және 2 орамды трансформатордың сызба нұсқасын, яғни сұлбасын сызып көрсеттім. Сіздер дәптерлеріңізге жазып,
Subanı sızıp alularınızğa boladı. Sizlerge osu subağa baydanstı üy tapsırması berledi. Yani üy tapsırmasında mınaday mälimetter bar. Nazar salıp tıñdañızdar. Jaña gana körsetilgen sızba nusqalarğa baylanıstı sizlerge tapsırma berledi. Mına surette берілген сызбалардың атауларын табу және автотрансформатор сұлбасын көрсету және түсіндіріп бересіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!